Сәлем достар. Бұл видеода оң тоқумен тоқылған үлгі. Төменгі жағы бірде-бір резина қайырылып кетпейді. Ал жоғары жағы қайырылып кетеді. Сондықтан оны оң жақ бетін осындай үлгімен істедік. Теріс жақ беті мынадай болып көрініп тұрады. Әдемі болып біркелкі жиналып тұр. Осы әдіспен тоқығанда олар жиырылмайды, қайырылмайды. Мынау оң жағы мінекей осындай лента сияқты көрініп тұрады. Бұл да жиырылмайды, қайырылмайды. Осы әдіспен көп нәрселер тоқи беруге болады. Міне мына үлгіде оң жақ бетінің өрнегі. Мына тоқыма үлгіміздің теріс жақ беті осында жаңағы ilmekпен торбағанды жабу әдісімен осындай әдемі болып көрінеді. Енді біздің жаңағы тәсіліміз крючокпен жұмыс істейміз. Бірінші петляны крючокпен алып аламыз. Спицадан шығарып тартып аламыз. Сосын сол жақ бетте спицаның астынан 6 торды санап аламыз. Алты тор көзді санап аламыз. Сол 6-шы тор көзге крючокты кіргіземіз. Крючокты өткізіп аламыз сол 6-шы тор көзден. Мінекей 6-шы тор көзден крючокты кіргіздік. Сөйтіп теріс жақ бетіне крючок шығады. Спицаның бойындағы мына тор көзді шығарып аламыз. Крючокпен тартып аламыз. Сол жақтағы бір торды. Мінекей бір тор. Соны тартып аламыз крючокпен. Енді осыны тартып алғаннан кейін жұмысшы жібін крючокқа орап, сол жаңа шығарған тордан тартып, төмен қарай тартып, крючоктың басша жаңа 6-шысына кірген жерінен қайттан шығарып аламыз. 6-шы тордан кіргізген жерден. Енді крючокта екі қабырға пайда болады. Мына жерде анықтап қарасаңыз, мінекей екі осындай қабырға пайда болады. Сол қабырғаның сол жақтағы қабырғасын оң жақ қабырғадан өткіземіз крючокпен. Тартып өткіземіз. Мінекей қарап отырсаңыз, екінші торды сол жақтағы бірінші тордан шығарып аламыз. Мінекей өрім пайда болады. Бір өрім пайда болады. Енді тағы да спицаның астына қарай 6-шы торды белгілеп аламыз. Санап аламыз. Мінекей 6-шысын санап аламыз да крючокпен сол 6-шы тор көзден өткіземіз.
мына жерде жаймен қойып қойдым, анықтау болсын деп. Кішкене басша қиындау болады қыздар, бірақ үйренуге болады. Мінекей 6-шы тор көзді санап аламыз. Және мына крючогымызды сол 6-шы тор көзге кіргізіп, теріс жағына шығарамыз. Шығарғаннан кейін спицадағы сол жағында тұрған бір бағанды крючокпен тартып шығарамыз. Крючокпен өзіне іліп аламыз. Мындай қылып. Енді осы тартып алған торға жұмысшы жібін сол тор арқылы крючокпен тартып оң жақ бетке шығаруымыз керек, астыңғы жағынан. Астыңғы жағынан мінекей осындай жаңағы жұмысшы жібін қосып тартып шығаруымыз керек. Мінекей шығарып алдық. 2 қабырға пайда болады крючоктың бойында. Мінекей. Соның міне 1, 2. Сол жақ торды оң жақ тордың ішінен өткіземіз. Міне, өткізіп осылай тартып аламыз. Сонда тағы да бір өрім пайда болады. Мінекей, осындай өрім пайда болды. Тағы да жаңағыдай әдіспен спицаның астындағы торлардың 6-шысын санап аламыз. Мінекей санап жатырмыз. 6-шы тор белгілеп санап аламыз да, крючокты сол 6-шы тор арқылы теріс жағына шығарамыз. Тордан крючокты өткіземіз. Мінекей, арт жағына теріс жаққа жібереміз. Крючокпен спицадағы сол жақ бетіндегі бір торды крючокқа шығарып аламыз. Мінекей, крючокпен шығарып аламыз. Ал жұмысшы жібін осы тор арқылы өткізіп, крючокпен төменгі астыңғы жағынан тартып аламыз. Оң жағына қарай. Оң жақ бетке. Міне осылай тартып аламыз. Содан 2 баған пайда болады. 2 баған пайда болады. 1, 2 крючоктың бойында 2 баған пайда болды. Соның сол жақ бетіндегі торды оң жақ бетіндегі тордан тартып шығарып аламыз. Осылай тартып шығарып аламыз. Бір өрім пайда болады тағы да. Тағы бір қайталап көрейік қыздар. Спицаның астына қарай 6-шы торды санап аламыз. Сол жақ беттегі спица, оң жақ қолымызда крючок. Мына спицаның астында 6 торды белгілеп алдық та, 6-шы торға крючокты кіргіземіз. Теріс жағына қарай. Спицадағы бір торды крючокпен шығарып аламыз. Міне мына көрініп тұрғандағыдай шығарып аламыз.
Күрчек өзіне іліп алғаннан кейін жұмысшы жібін күрчекпен жаңағы тартып алған тордан өткізіп оң жақ бетке шығарамыз. Күрчекті тартып оң жақ бетке міне осындай шығарамыз. Екі баған пайда болды. Екі бағанның сол жақтағы бағанды оң жақтағы бағанның ішінен өткіземіз. Шығарып аламыз. Өткізгенде бір өрім пайда болады. Міне қыздар, осылай қайталай береміз.